Қасым Жомарт Тоқаевтың жаңа жағдайда Қазақстан іс-қимыл кезең атты жолдауы республиканың әрбір азаматының мүддесін қорғайды. Сондықтан мемлекет басшысы ұсынған реформаларды іске асыруға еліміздің барлық тұрғындарының атсалысуы тиіс. Қазір мемлекеттік басқарудың жаңа моделінің уақыты келді. Онда экономикалық дамуды ескере отырып кепілдендірілген қолжетімді білім мен сапалы медициналық қызметтері бар азаматтардың әлеуметтік әл-ауқаты басты назарда болады. Мемлекет басшысының кезекті жолдауы уақыт талабына сай әзірленген стратегиялық құжат деп есептейді мәдениет қайраткері Яков Карельников. Оның пікірінше, пандемия мемлекеттік басқарудағы бірқатар кемшіліктерді анықтаған кезде барлық мемлекеттік және квазимемлекеттік құрылымдарды жаңғыртуға жет. Бұл жағдайда басты тетік белгілі бір орган жұмысының нәтижесі мен оның халықтың проблемаларын шешудегі тиімділігі болуы керек. То, что произошло за последние пол Соңғы 6 айдағы пандемия, яғни коронавирус бұл жағдайлар қозғалыс серпініне басқаша ойлауға әсер етеді. Қазақстанның өзге деңгейде, яғни бұл ретте мемлекетіміздің халқымен өзара іс-қимыл жасауына үндейді. Бұл құжат жаһандық уақытылы терең және тең фактілерді көрсету ғана емес, сонымен бірге болып жатқан жағдайды талдау және болашақты қалыптастыру деуге болады. Барлық қазақстандықтар үшін қоршаған ортаны қорғау маңызды мәселенің бірі. Мемлекет саласының еңбек сіңірген қайраткері, Достық орденінің кавалері, жаңа экологиялық кодекстің жобасы қоршаған ортаны және био әртүрлілікті қорғауды қамтамасыз ету үшін қажетті жағдайлар жасайды деген пікірде. Я уверен, что Менің ойымша, егер жолдауда болса, бұл жай ғана декларация емес, маңызды құжат және ол міндеттерді жүзеге асырылатын болады. Яғни енгізілетін өзгерістер өміріміздің барлық аспектілеріне оң әсер етеді деген ойдамын. Уақыт бір орында тұрмайды және әлемдік қоғамдастықтан қалып қоймау үшін Қазақстан экономика мен әлеуметтік саланы нығайту бойынша белсенді іс-қимыл жасауға тиіс. Алайда табысты қадам басу үшін үдемелі дамудың тежегіші болып саналатын сыбайлас жемқорлықтың түрлі көріністері мен ымырасыз күресу қажет. Проблема всех государств. Бұл барлық мемлекеттердің мәселесі десе де болады. Біз де оны жоққа шығара алмаймыз. Сыбайлас жемқорлық тәуекелдері, сыбайлас жемқорлық әрине қоғамды бұзады. Оны жою керек. Бірақ бәрібір айтқанымызбен ол әрқайсымызға байланысты. Алмау керек, бермеу де керек. Бұл жағдайда ақылға салған жөн. Мемлекет жүргізіп жатқан реформалардан халықтың тыс қалмайтын кезеңі келді. Өйткені дәл қазір өзін өзі басқару органдарының рөлі артқан кезде өзекті мәселелерді жергілікті жерлерде шешуге және халықтың өмірін жақсарту үшін жағдай жасауға мүмкіндік пайда болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей, телеарнасы.